Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın özü sonday bir bala terbiyesinin özünde en kıyın nerse dünyadaki esiygen adamdı jaraydı. Orup soğarsın, tım terbiyelenbey jatsa sotka berersin, zanının aldına jügünersin. Al kişkentay balanı sottay almaysın, jazalay almaysın. Onu terbiyelew degen kadimgi adamnın miyin operatsiyası jasagandai nazik dünya koy. Sol kişkentay esi endi kirgen, әлі жасөспірімдік жасқа жетпеген балаларды тәрбиелегенде пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның қолданған төрт тәсілін қараңызшы. Бірінші дейді, бір бала біреудің құрма бағына рұқсатсыз кіріп кетіп, сілкіп, талдың үстіндегі, ағаштың үстіндегі құрмаларды түсіріп жатқан кезде оны ұстап алған адам пайғамбарымыздың алдына алып келген екен. Мына бала менің бақшама ұрлыққа түсіп, мінекей менің маған зиян келтіріп жатыр деп. Сонда ең бірінші міне пайғамбарымыз алейхиссаламның балаға көрсеткен қарым-қатынасы болып қалай болған? Ең бірінші, "Ей сен бала, немесе ей сен кімнің баласысың?" деп басталмаған бірінші кезекте келе ғой айналайын деп жаңағы баланың жасаған қылмысы өте үлкен емес, немесе ол бала бір бүкіл бір елді өртеп жіберіп атқан жоқ, бас жарылып көш шыққан жоқ, жа баланы тарпа басталмай бірінші мейірімменен келе ғой бала деп жаңаға айналайын деп бала ханым деп бота ханым деп баланы шақырып бауырына басады. Міне біз көбінде бала тәрбиесінде осы бірінші қадамның өзінен қателесіп кетіп жатамыз. Өйткені не бала көбінде көрген нәрсесін әсерленеді. Әке шешесі жазалайын деп жатса, немесе мұғалімі ұрсайын деп жатса, біреу оны бассап жазалайын деп аса, ол көбінде ішіндегісін айтпай бұқпантайлап немесе қарсы шығып немесе қашып кетеді. Сонда пайғамбарымыз айтқан, бірінші кезекте баланы шошытпай өзіне бауыр басты. Бұл алғашқы тәсіл еді. Екінші, балаға ойлануына шығып кетуге есік қалдырып, мүмкіншілік берді. Балаға айтты: "Балам, сен неге үйттің?" деді. Сол кезде әрі мейіріммен келе ғой дегенін көрген бала және "неге үйттің?" деп өзімен санасып сұрақ қойып жатқанын көрген баланың жүзі жібіп сала берді дейді. Көзі бақырайып, жүзі жібіп сала берді. Енді тек қана шындықты айтады ол бала. Неге? Мейірім көрді бірінші. Екінші санасқан, салмақ салған, жауапкершілік жүктеген көзқарасты көрді. Сонда бала айтты: "Қарным ашты" деді. Міне осы кезде енді пайғамбар алейхиссаламның үшінші тәсілі кетті. Қарным ашты дегенде, қарның ашса, жерге түскендерінде теріп же, ана жоғардағын сілкіп құлатпай-ақ қой деді. Баланың істегісі келген нәрсесінің бәрібір адал жолмен бір баламасын тауып берді. Бәрібір ана жерде құш жейтін нәрсе, оны жесе іштеңке жоқ бөтен бала. Сондықтан жердегін жеді. Сол сияқты біздің баламыз да бір қабырғаға сызғысы келсе, "Балам, қабырғаға сызба, мә қағазға сыз." "Бала, мына бөлмеге ойнағысы келсе, бұл бөлмеде ойнама, ана бөлмеге ойна" деген сияқты істегісі келген нәрсені істету керек. Бірақ зиян келмейтіндей рұқсат етілген жолмен. Баланың жасағысы келген дүниесінің баламасын тауып беруіміз керек екен. Төртінші не істеді енді? Бұл көбінде біз ұмытып кететін, көбінде біз жасамайтын дүниені жасады. Міне осы нәрсенің өзі баланың тәрбиесінде немесе оны түзетуде ортада конфликтін шешуде үлкен мәселе. Ол не нәрсе еді? Сөйтіп балаға ақыл айтқаннан кейін, "Ал енді бар" деп қуып жіберген жоқ. Сол жерден ұрысқан жоқ, аяқтаған жоқ, керісінше құшақтады, бауырына басты, басынан сипады, бата берді, дұға қылды Құдайға жалынып. Содан кейін бала кетті. Сонда бір баланың өзі бір дүниені бүлдіріп, ортада бір конфликті пайда болып қалған кезде, бірінші балаға мейірім көрсету, одан кейін оменен ақылдасқан болып санасып сұрақ қою, одан кейін барып ол бала істегісі келген нәрсенің адал бір балама жолын тауып беру, төртінші одан кейін тағы да мейірім көрсетіп, балаға бата жасап, басынан сипап, Құдайдан дұға қылу сол баланың енді дұрыс бала болып кетуі үшін. Бұл жаңағы айтқандай адамның жүрегін ашу екінші қадам дедік қой, ұрыс керістің алдын алатын. Сол ұрыс керістің өзінде пайғамбарымыз бала тәрбиесінде осы төрт нәрсесі арқылы кез келген адамның жүрегі не бүлдірсе де, қандай нәрсе саған айтып қойса да, оны түзетем десең, оныменен ортаңды түзейім десең, оған бір жылы қарым-қатынас жасауын керек. Оның жүрегінде саған деген құрметі, махаббаты оянғанда ғана адам сенен бір үміт етіп, сол кезде ғана қабылдайды.